Бұл оқиғаны маған досым айтып берген болатын. Осыдан 2 жыл бұрын олар өз отбасымен жаңа үй сатып алған еді. Көршілері әр апта сайын бір-біріне қонаққа барады. Көрші болып тұратын адамдар өте сыйлы отбасы болды. Әр апта сайын үй бәлішін пісіруге шебер еді. Көршілермен кешкі асқа отырып, бәрі бір үстелдің басында тамақ жейтін еді. Отағасы үйде сирек болмайды. Көбіне фермерлерде болады. Дастархан әрқашан көкөністер мен етке толы. Дастархан көздің жалын алады. Кейде көрші балдар көршілерінде түнеп жүрді. Бұл 2 жыл уақытқа созылды. Бір күні менің досым 2-ші қабаттағы кеңсесіне қағаздармен жүргенде көршінің үйіндегі ашық терезеге қарады. Ол бір әйелді көрді. Ол көрші емес еді. Орындықта отыр, аузына мата байланған. Көргенде біраз шошыды. Оның көзінен опасыздық және ол жерде не болып жатқаны қорқып, бірден полиция қызметкерлерін шақырды. Кенет терезенің пердесін жауып алды. Полиция қызметкерлері кім екендерін білді. Олар сол үйдің отбасы. Полиция оларды үйден ұстап алып кетті. Олардың беті ашуланшақтықпен ашуға толы болды. Полиция сол жерде тапқан ең тәжірибелі детективтерді де есеңгіретіп тастады. Бұл отбасы 10 жыл бойы адамдарды ұрлап келген. Ешқандай ферма және мейірімділік болған жоқ. Терезеден көрген қыз бұл олардың жалғыз құрбаны болды. Бұл қорқынышты үйден тірі шыға алды. Олар бізге қол тигізбеді және көптеген жылдар бойы жертөледе аяусыз, ешбір кінәсіз адамдарды қараңғы және дымқыл жертөледе өмірлерін айырды.